Мемлекеттік гранттың ақыры айыппұл арқалаумен аяқталды. 2016 жылы Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетін бітірген Ботагөз Ақылбек есімді келіншек арнамызға хабарласып көмек сұрады. Сөзінше диплом алған соң мемлекеттік балабақшада еңбек етуі керек болған. Алайда отбасылық жағдайына байланысты бұл міндетін атқара алмапты. Бірақ артымнан 2 миллионнан астам айыппұл келеді деп ойламадым дейді ол. Жағдайдың мән-жайын Наскен Еркін біліп көрді. Ботагөз Амангелді қызы жұбайымен қазір екі баланы тәрбиелеп отыр. Тұңғышы мүгедек ретінде тіркелген. Баласының денсаулығымен әлі күнге алысып келеді. Жығылғанға жұдырық болғандай, сот оған мемлекеттік грантта оқып, кейіннен мемлекеттік мекемеде жұмыс істемегені үшін 1 миллион 900 мың теңгедей айыппұл салған. Бірақ мұны Ботагөз 2019 жылы екінші баласын босанғанда ғана біліпті. Баламның денсаулығына байланысты мүлдем жұмысқа шыға алмайтын болдым. Себебі балам басында гематома болып, премис, екі операция жасалды, екі айлығында. Екінші баламды дүниеге алып келген кезде мен бірақ білдім, сондай мемлекеттік грантта оқығаным үшін артыма штраф келгенін. Екі рет сот отырысы болып кеткен жаңа штраф шығатындай, бізге маған мысалға мені сотқа шақырған жоқ. Оқуды 2016 жылы бітірген ол, сол жылы тұрмысқа шығып жүкті болған. Балалы болатыным туралы университетке анықтама бердім дейді. Алайда университет өкілдері ондай құжат болмағанын айтады. Документтердің барлығын скан тұрын, кез келген студент бізге кері байланыс жасайтын болса, біз тауып бере аламыз. Бірақ 2016 жылы жылдары ол кезде қаржы орталығына бізге келген құжаттардың барлығы көшірме түрінде келген және көшірме түрінде Астанаға жіберіліп отырған. Біздің қазір ол қыздың бізге жаңағы анықтаманы әкелгендігі туралы ешқандай да мәлімет жоқ. Ботагөздің сөзінше қазір өтеуі керек болған негізгі сома 2 миллион 250 мың теңгеге дейін өсіп кетіпті. Сот оның жеке шоттарын бұғаттаған, яғни картаға түскен қаржы автоматты түрде алынып отырады екен. Отбасының бар тапқан табысы несие жабудан пәтер жалдап баланың дәрі-дәрмегінен артылмайтын көрінеді. Мен хотя бы арест шешілгенін қалаймын. Мен жан жаққа жаңағы баламды емдетуге ары-бері алып барғанға мен жаңағыдай 2,5 миллион болмаса да хотя бы 1 миллионды болса да бөліп төлесем енді нормально. А 2,5 миллионды мен білмеймін төлеймін деп айта алмаймын. Үй кезекте бармыз біз. Бірақ ақша салуға Жилстрой Сбербанктан мен счет аштым. Счет ашқандықтан қазір ақша салуға қорқып отырмын. Өйткені қазір екеуміз заңды некеде тұрғасын. Мен первоначальный ақша жинағанда ол мүмкін жаңағы финансовый центр шешіп алуы мүмкін деді. Сондықтан біз ақша жинай алмай, пәтерге алмай отырмыз. Ал білім және ғылым министрлігіне қарайтын қаржы орталығының өкілдері грантта оқыған кез келген жас маман ешқандай жағдайға қарамастан бюджет қаржысын еңбек ету арқылы қайтаруы тиіс. Олай болмаған жағдайда айыппұл төлеуі керек. Біздің тараптан әрине көмек болмайды, себебі заңда көзделген 3 жыл міндетін орындамаса бюджеттен шыққан шығыстар толық өтелу міндетті қарастырылған. Бір мүмкіндігі бар, яғни бөліп төлеуге және соттың шешімін орындауды кейінге қалдыруға. Оны тек қана сотқа арызбен жүгінуге жас маманның құқығы бар. Жалпы мұндай жағдайлар жиі кездеседі дейді мамандар. Мәселен, 2012 жылдан бері елімізде мемлекеттік грантта 80 мыңнан астам адам білім алса, соның 30 мыңға жуығы грантты еңбек ету арқылы өтеп жатыр. Ал жұмыс істемеген 8 мыңнан астам адамға қатысты талап ету жұмыстары қарастырылған. Наскен Еркін, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.